Баршаларыңызға сәлем, сіздермен бірге мен Диана. Менің арнама қош келдіңіздер. Менің арнама тіркеліп лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін дәмі де түрі де ерекше, өте әдемі кекстерді пісіреміз. Көріп тұрғандарыңыздай осындай кеселерге пісіреміз. Менімен бірге соңына дейін болыңыздар. Бізге керекті заттардың барлығы бөлме температурасында болғаны дұрыс. Ең алдымен таза ыдысымызға 2 жұмыртқамызды жарып аламыз. Енді осының үстіне қантымызды себеміз және де шым-шым тұз қоссақ болады. Және де осының барлығын венчиктің көмегімен араластырамыз. Бұл кекске ешқандай миксердің қажеті жоқ, тек қана осы венчиктің көмегімен жасалынады. Жақсылап тұрып араластырып аламыз. Бізге керекті заттардың барлығы описанияда жазылған, міндетті түрде қарап шығыңыздар. Және де достар, егер де маған тіркелмеген болсаңыздар, маған тіркеліп кетіңіздер. Рахмет. Ал келесі бөлімге көшейік. Енді осы жұмыртқалы массамыздың үстіне айранымызды құямыз. Айранымыз міндетті түрде бөлме температурасында болғаны дұрыс. Және де ерітілген және де суытылған сары майымызды құямыз. Және де венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Толықтай араластырып шығыңыздар. Ал енді осы массамыздың үстіне аз қопсатқыш қосамыз, және де сәл сода қоссаңыздар болады. Және де електен өткізілген ұнымызды қосамыз. Менде бұл жерде ұным алдын ала електен өткізіліп қойылған. Және де осының барлығын венчиктің көмегімен толықтай араластырып шығамыз. Бізде көріп тұрғандарыңыздай осындай әдемі масса болып шығуы керек. Қатты қою емес, қатты сұйық емес. Міне осындай көрсеңіздер болады. Ал енді осы кекске алдын ала жуылып қойылған мейізді қосамыз. Оны қоспас бұрын сәл ұнға осылай араластырып алсаңыздар болады. Егер де мейіз болмаса, шоколад немесе жаңғақтар, немесе кез келген жеміс-жидекті де қосып жіберсеңіздер болады. Өте әдемі болып шығады. Осыны да жақсылап тұрып араластырып аламыз. Енді кекстерімізді осындай кеселерге пісіреміз. Менде 6 дана кесеге шықты. Әр кесені сұйық майдың көмегімен майлап аламыз. Немесе сары майдың да көмегімен майлап алуға болады. Егер де кеселеріңіз менікінен сәл кішігірім болса, онда 7-8 дана болуы мүмкін. Осыны жақсылап тұрып майлап шығыңыздар. Ал енді әр кесеміздің ішіне біз қамырымызды ортасынан сәл асатындай етіп құйып шығамыз. Сонда қамырымыз өте үлкен болып көтеріледі. Осындай ожаудың көмегімен құйып шықсаңыздар болады. Егер де бұл кексті осылай кесеге пісіргілеріңіз келмесе, қарапайым кекс пісіретін формаларға құйып істесеңіздер болады. Онда да өте әдемі болып шығады. Және де біраз көп шығуы мүмкін.
Ал енді осы кекстерімізді қызып тұрған пеште 170-180 градуста 40-45 минуттай пісіріп аламыз. Әрине өз пештеріңізге қараған дұрыс. Және де әркімнің пеші әртүрлі, сондықтан әртүрлі уақытта пісуі мүмкін. Ал енді міне біздің кекстеріміз дайын болды. Көріп тұрғандарыңызда өте жұп-жұмсақ. Абайлаңыздар, кесенің сырты өте ыстық болады. Сондықтан сәл суығанын күтіп, әр кекстерімізді алып тастағанымыз жөн, және де решетканың үстіне суытып алғандарыңыз дұрыс. Міне біздің кекстеріміз дайын болды. Баршаларыңызға көп-көп рахмет. Міндетті түрде жасап, өз отбасыларыңызды қуантып және де таңғалдырып көріңіздер. Баршаларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған мен Диана. Келесі видеоларда кездескенше.